Облыс әкімі Ералы Тоғжанов Маңғыстауға сапармен келген парламент депутаттарымен кездесті. Өңір басшысы оларға өткен жылы қол жеткен жетістіктерді жеткізді. Әлеуметтік экономикалық көрсеткіштерге тоқталды. Республика бойынша екінші орынға көтерілген шағын және орта бизнестің жетістіктерімен марқайды. Халық қалаулылары облыстың дамуына жоғары баға берді. Олар киелі өңірде мемлекеттік бағдарламалардың орындалысымен елбасы тапсырмаларының жүзеге асырылуын көру үшін арнайы келген. Сапар барысында аудандарды аралап, көптеген мекемелердің жұмысымен танысамыз деген жоспар бар. Мені және әріптестеріне мемлекеттік бағдарламалардың орындалысы қызықтырады, пайдасын көргіміз келеді. Қабылдап жатқан заңдардың тиімділігіне көз жеткізсек дейміз.